Klasta tatu tәтті сыйып өскенбіз, бір сыныптан бір сыныпқа бірге көшкенбіз. Түлеп ұшып сол мектептен жан жаққа кетіп, 20 жылда келеміз деп уәделескенбіз. Содан бері 20 жыл уақыт өткенбей, өтіп кетті-ау 20 жас 20 көктемде. Тайғұлындай тебісіп бірге оқыған, енді міне кездестік қайта мектепте. Содан бері 20 жыл уақыт өткенбей, өтіп кетті-ау 20 жас 20 көктемде. Тайғұлындай тебісіп бірге оқыған, енді міне кездестік қайта мектепте. Еске алысып әңгіме қып бала күндерді, класс болып қыдырған айлы түндерді. Бірің ана бірің әке болғандарыңмен, жүздеріңде әлі тұр балалық белгі. Содан бері 20 жыл уақыт өткенбей, өтіп кетті-ау 20 жас 20 көктемде. Тайғұлындай тебісіп бірге оқыған, енді міне кездестік қайта мектепте. Содан бері 20 жыл уақыт өткенбей, өтіп кетті-ау 20 жас 20 көктемде. Тайғұлындай тебісіп бірге оқыған, енді міне кездестік қайта мектепте. Достар жоқ ортамызда сирек арамыз, Алласыне біз қалай кінә тағамыз. Қатарымыз азаймай бірге болайық, аман болсын жан достарым бала шағамыз. Содан бері 20 жыл уақыт өткенбей, өтіп кетті-ау 20 жас 20 көктемде. Тайғұлындай тебісіп бірге оқыған, енді міне кездестік қайта мектепте. Содан бері 20 жыл уақыт өткенбей, өтіп кетті-ау 20 жас 20 көктемде. Тайғұлындай тебісіп бірге оқыған, енді міне кездестік қайта мектепте.
Ұстаздан шақырт озыпты деген бар. Sılamamızlar dedim ha. Şıvırlaqlarım, şuas dostlarım, sendirsiz əste, ömür gürüste, köngülді keşke ulaspastanım. Bana usallarım, baldırgandarım, bir əvletten jandırgan bağın, 11 жыл мектеп қабырғасындай бал шағын бірге қалдырғандарым. Эшімде жүрген сабылып көптің, жалған достардан жалығып кеттім. Алаңсыз ойнап алаңға қонған сағым күндерде сағынып кеттім. Балаусаларым, балдырғандарым, бір әулеттің жандырған бағын, 11 жыл мектеп қабырғасындай бал шағын бірге қалдырғандарым. Балаусаларым, балдырғандарым, бір әулеттің жандырған бағын, 11 жыл мектеп қабырғасындай бал шағын бірге қалдырғандарым. Балаусаларым, балдырғандарым, бір әулеттің жандырған бағын, 11 жыл мектеп қабырғасындай бал шағын бірге қалдырғандарым. Бал шағын бірге қалдырғандарым. Рахмет. Қымбат қонақтар, Абылайхан атындағы номер 93 жалпы орта мектебінің 20 жылдық кездесу кешіне қош келдіңіздер деп бір қол соғып қояйықшы. Ассалаумағалейкум, қайырлы кеш қадірменді көрікті ханымдар, мәртебелі мырзалар, ұлағатты ұстаздар, сіздерді көргенімізде өте қуаныштымыз. Жаңа оқушыларыңыз айтып жатыр, біздің ұстаздарымыз әлі күнге дейін жап-жас екен. Уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге мыңда бір рахмет. Шәкірттеріңіздің бүгінгі сіздер үшін жайған дастарханына қош келдіңіздер. Бәрекелді. Ендеше әлгі 20 жыл
артқа тастап, бүгін осы керемет кештің ішінде 20 жылдық бір-бірін көрмеген түлектеріміз есік алдында күтіп тұр. Ендеше түлектерді ортаға кіргізбесек кешімізге сән кірмейтін секілді, тамағымыздан дәм жүрмейтін секілді. Ендеше қымбатты ханымдар мен мырзалар, тойымыздың төрінде 20 жыл бұрын Абылайхан атындағы номер 93-ші мектепті бітірген 11-ші А сыныбы қарсы алыңыздар. Класс жетекшісі бастауышта Дошманова Ләззат апа. Жоғары сыныпта Әшірбаева Шарипа апайымызға болса қойыңыздар. Мереке құтты болсын. Бір класста тату тәтті сыйып өсіп 11-ші бір сыныптан бір сыныпқа Жайғастырып алайық біздің А класы. Түлеп ұшып сол мектептен жан жаққа кетіп 20 жылда келеміз деп уәделескенбіз. Содан бері 20 жыл уақыт өткенде өтіп кетті-ау 20 жас 20 көктемде қайғылынбай тебісіп бірге оқыған. Рахмет. Болды, отырыңдар енді. Отырайын. Болды. Кешікпеген оқушылар бар екен әлі. Апай, ненді көріп амандық сываттан. 11-ші А сыныбы отырыңыздар. 11-ші А сыныбының құрметпен шақырдық, мыңда бір рахмет. Енді сол 11-ші А сыныбының бастауыштағы сынып жетекші Ләззат апай, орныңыздан бір тұрып қойыңызшы. Қайдасыз? Ләззат апайымыз. Қолыңызды көтеріп қойыңыз. Ләззат апайымызға алғысымыз шексіз. Және де Шарипа апай, сіз қайдасыз? Ой, тамаша. Бәрекелді. Жоғары Сіз сыныпта. екеуіңіз наоборот бастаушысыз емес па? Сіз жоғары классыз ба? Болды. Ал ендеше құрметпен қадірменді ханымдар мырзалар, қабыл алыңыздар. Абылайхан атындағы мектептің 2005 жылға түлектеріміз ортада 20 жыл кесі. А класы қарсы алайық. Қарсы алыңыздар 11-ші А сыныбы. Балаға түндерді класс болып қыдырған айлы 11 әке болғандармен жүздеріңде әлі тұр балалық белгі. Содан бері 20 жыл уақыт өткенде өтіп кетті-ау 20 жас 20 көктемде қайғылынбай тебісіп бірге оқыған. Енді міне кездесті қайда мектепте. Содан бері 20 жыл уақыт өткенде өтіп Дастарханға. 20 жас 20 көктемде. Тұра тұрыңыз, тұра қалыңыздар. 11-ші А сыныбы. Класстастар бір-бірімізге демеу көрсетіп, қол соғып қояйық. Мереке құтты болсын. Тамаша. Керемет. Мына екі кісі чатта жоқ па? Мына екі қыз чатта жоқ екен боларда. Тамаша. Ой, тамаша, рахмет. Қыздың көзі қызылда деген. Тамаша. Қыздар мінеге құлпырып келген қыздарымызға А класы кішкене А класына қарағанда креативный болайық деген оймен шоқ гүлдер. Әрине ол біздің келіндердің атына жеңгелер табыстап қойыңыздар. Бәрекелді. Қол соғып құрмет жасап қояйық. Арулар асыл жандар шуақ боп тасынғандар. Арулар асыл жарлар, арулар асыл жандар. Қол соғып қойыңыздар. Рахмет. Әлеге А класының балдары қыздарға ертең майом ұйымдастырып алатыр дейді. Сонымен құтылмақшы болалар. Күйеулер жіберсе барады, тағақын бағды. Рахмет, қыздар, сіздерге мыңда бір алғыс. Енді А класының атынан Нұржан өте жауып жатыр. Барынша сіздердің бүгін керемет болыпсыздар. Мыңда бір рахмет. Қараңыздар, А класс деп бөлмейік. Қараңыздар, ардақтағайын, құлаға ұстаздар. Түпәй деп айтайын, тілім тасқа. Білмеймін, Хауа меді, Ева меді, қазақ қыздарының барлығы әдемі. Қызық көзі Қытай қызынан, бота көзі қазақ қызын көзі әдемі. Үнді қызы белейді мұң бұралып, бәрібір қазақ қызың бел әдемі. Түріктің әлпеш деген хатуннан қазақтың келін деген шен әдемі. Біз мұрынды біздің қыз тұрған кезде, тау мұрынды таудың қызы неге әдемі?
орыстың бетіндегі секпілінен қазақ қызының бетіндегі мен әдемі. Жер бетінің қыздарын қатар қойсақ, Абылайхан мектебінің қыздары бәрінен де ең әдем деп қояйықшы. Қазақтың қыздары, қазақтың Енді қыздары. әрине ұстазы мықтының ұстанымы мықты дейді. Бастауыш сыныпта қадірлі білім нәрін берген Қуандықова Әли апайымызға орныңыздан тұрып бір қолсы қошемет жасап қояйықшы. Әли апайым, рахмет. Жоғары сыныпта әрине білім нәрін берген Бекмырзаева Жанар апайымыз келіп отыр, қол соғып құрмет жасап қойыңыздар. Тамаша. Ой. Ендеше қымбатты түлектер, дастархан төрінен орын алайық. Біз кешімізді жалғаймыз, мерекемізді берекеге, берекемізді мерекеге жалғайық. Қазір суретке түсіп қуып кетпеңіздер гүлдеріңізбен. Сәл отыра тұрыңыздар. Жайғасыңыздар енді. Стол неқта. Нұржан, ағыласың бар ма? Жаңа майок деп жүрген баланы жібердіңіз бе? Кешпегендер басына сенбе мейлің сенмейді, ең алғашқы махаббат бірін-бірі көрмейді. Айта алмасым ерте деп, айта алмасым кеш деп мен, ең алғашқы махаббат басталады мектептен. Рахмет жігіттер. Қымбатты түлектер, қымбатты ағалар, ханымдар мен мырзалар. Енді біз әрине осы ұйымдастырушылар, кешті ұйымдастырушылары әрине өлі разы болмаса тіреш қашан байымас дейді. Бүгінгі кешімізді осы жылдың аралықтың арасында өмірден өткен кластастарымызға Құран бағыштауменен бастайық дейді. Мен енді осы микрофон тізгінін ағаларға арнайы беремін. Кешімізді сәл сабыр сақтайық, тынышталайық. Мына керемет бастама биылғы түлектердің ендеше. Амин. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين аса қамқор ерекше мейірімді ар-рахман ар-рахим рахымдылықтың иесі раббана карим 18 мың ғаламның жаратушысы бүкіл жаратылыстың раббысы жоқтан бар еткен өзіңсің. Раббым шын мәнінде бәріміз өзіңнен келдік, өзіңе қайтушымыз. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Аллахым оққан Құранымызда алдымен адамзаттың асыл тәжісі, адамдардың ішінде ең абзалы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламға және барша сахабаларға және әулиелерге, әмирлерге және мұмин мұсылмандарға айрықша айтқанда өзімізге ұстаз болған ағайындарымыз Орынтай апай, Нұрзейін апай және өзімізбен бірге осы балалық күнде оқыған бауырларымызға Шыңғыс бауырымызға, Бауыржан бауырымызға және Мадияр Қауқар қызымызға бағыштадық. Аллахым осы Құранмен
көрлерін нұрландырып, жәннаттың бақшасымен безендіргейсін, я Раббым. Я Аллам, сен рахымдысың, сен мейірімдісің, кешіргенді жақсы көрбейсің. Біліп білместеген күнәһларын кешіріп, я Раббым, жатқан жерлерін жайлы еткейсін. Сұрақ жауаптарын жеңілдетіп, амал кітаптарын оңынан бергейсін. Раббана айтина фиддина хасанатана фил ахирати хасанатана вақина азабан-нар би рахматика я архамар рахимин. Аллах. Рахмет. Ұлағат ұстаздар, мына ұстаздарымызға керемет шәкірт тәрбиелеген екенсіздер. Өте тән риза болдық. Биыл 20 жылдық көп қой енді бітіргендер. Соның бірегей бір ерекше орын алатын жағдай, бір тамаша құраммен бастап, жалпы таза қазақи дастархан болсын деп ұйымдасып жатқан жігіттер, сіздерге Алла разы болсын. Мыңда бір рахмет, бұл да бір көрегендіктің тәртіпті білімді жандардың бір ісі болды. Енді мыңда бір рахмет. Ендеше осы ұлағат ұстаздарымыздан қуанышы тойымыздың төріне шақырып, керемет биылғы 20 жылдық кешіміздің алғашқы ақ тілегін ақтарып, өздеріңізден бір жүрек жарды лебіз болсын деген ниетпенен ұстаздарымыз шақырайық ендеше. Әрине 11-ші А класының бастауыштағы жетекшісі Дошманова Ләззат апайымызды және жоғары сыныпта ұстаз болған ұстазымыз Әшірбаева Шариф апайымызды, сондай-ақ 11-ші Ә класының жетекшілері Қуандықова Әли апайымыз бен Бекбарзаева Жанар апайымызды бүгінгі кешімізді салтанатты түрде ашып берсін деген ниетпенен сахна төріне шақырамыз, келіңіздер. Бір 4 жігіт бар, алып келсін, 4 жігіт бар. Бәрекелді ұлағат ұстаздар, аман болыңыздар. Абылай хан атындағы жалпы орта білім беретін мектебінің ұлағат ұстаздар. Менің ұстазым, өзіңмен өткен Қыш жазым, қалдырған ізің мәңгілік, жадымда тұрар жаңғырып. Ұстазым менің ұстазым. Ой, тамаша. Бәрекелді. Қош келдіңіздер, береке құтты болсын, қуаныш құтты болсын. Енді мен ұстазым мақтының ұстанымы мықты дейді. Біздің мына 11-ші А сыныбы мен 11-ші Ә сыныбында ең алғаш әліппені үйретіп, ең алғаш қолына қалай қалам ұстатып жалшуды үйреткен алғашқы ұстаздарымызға бір қол соғып құрмет жасап қояйықшы, бәрекелді. Бастауыштағы ұстаздарымыздан бір керемет тілектер болсын. Сондай-ақ біздің ортамызға ағамыз да келіп жатыр. Қуаныш құтты болсын. Бидай ішінде арпамыз. Аға, қош келдіңіз. Алғашқы әскери дайық пәнінің ұстазы. Ділданов Данияр ағайға бір қол соғып құрмет жасап қойыңыздар ағайын. Енді алғашқы мына біздің ұстаздардың, шәкірттердің көрегендігі ер жігіт бастасын деп алғашқы тілек Данияр ағайға ұсынайық, ардақты ұстаздар. Қуаныш құтты болсын дәке. Рахмет. Ассалаумағалейкум, құрметті. Мынау кеше ғана Абылай хан атындағы жалпы орта мектебінің түлектері болған, және де міне бүгін әні-міне дегенше 20 жыл арада өтіп, 20 жылдықты барлықтарыңыздың басыңызды қосып, кең сарайда атап өткелі отырсыздар. Барлықтарыңызға рахмет бірінші. Енді сіздерге тілеріміз әр уақытта жанұяда бақытты болыңыздар. Өсіріп отқан ұл-қыздарыңыздың рахатын көріңіздер. Әрбір түлек, болмаса маман иесі өздеріңіздің етіп атқан еңбектеріңіздің жемісін жеңіздер. Тек қана аспандарыңыз ашық, денсаулықтарыңыз мықты болсын. Әр уақытта біз сіздерді ұмытпаймыз. Рахмет сіздерге. Рахмет. Көке, шынымен ешқайсысы ұмытқан жоқсыз ба? Бәрін білесіз ғой. Келін қой беріңіз. Мен кезделген бір баланы, бір минут жұмысқа ұмытпаған деп ғой. Қазір бір А класынан 2 баланы тұрғызам, Б класынан 2 баланы тұрғызам, сол аты жөнін толық айтып бересіз. А класс. Біздің біз орыс советтің адамымыз, біз әді. Сіздер қазақша екен, дұрыс екен. Кім атын тұржаңызшы? Мына кісінің аты жөнін айтыңызшы. Ерлан. Фамилиясы? Еспанов. Испарға керек емес, мақман өзі тапсырады. Біледі, оқыған ғой бұл кісі. Рахмет. Малада кісі. Сабаққа келген жоқ ол десеңші. Жоқ. Ол күні болмаған. Ана жігіт. Болды. Кім? Ағасы? Бір тұржаңызшы. Молодец.
Бір-екі тамаша рахмет. Қол соғып құрмет жасап қойыңыздар. Оңай емес енді сізде төтесінен келіп қоя салдыңыз ғой. Ана кісінің негізінше ана кісінің өші бар ма бір бәле сияқты ғой. Мен танымайтын біліп тұр да, специально мені көрсетші деп тұрды ғой. Еленді. Қоймай қойған ба? Үш қойған ба саған? Кеттік ал бастаушы ұстаздарымыздан. Біздің тілекті Ләззат апайымыз А класстан бастайықшы. Келіңіздер. Үлкен апайларға берейік деп жатыр. Мына өйткені қазақ тоңға емес жолға қараған халықпыз дейді. Апайымыз мына ұстазым ұлағатым саябағым, шәкіртті өз балаңдай аяладың деп мына қадірлі ұстаздарымызға бір ду қол шапалақ ұрып қойыңыздар. Ағайын келіңіздер. Апай. Ал құрметті көпшілік, құрметті біздің мектептен ұшқан түлектеріміз, қазір үлкен азамат болып отырған біздің балалар, қайырлы кеш. Мына бір тамаша кездесу болып отыр. Кішкене бір тарихқа шегініс жасасақ, осыдан бір 20 жыл бұрын барлығы үлбіреп тұрған жас қыздар, кеуделерінде жан жүректер атқылап тұрған жас азамат жігіттер еді. Үлкен өмірге қадам басып, қайда барамыз, кіммен барамыз, өміріміз қайда болады деген сұрақтарға сұрап таппай, өздерінің қадамын мектепте бітіргенше, үлкен өмірге қадам жасағанша асыққан жастарымыз міне көзді ашып жұмғанша 20 жыл өтіп кетіпті. 20 жыл дегенің аз уақыт емес. 20 жылдың ішінде олар үлкен азамат болды. Өздерінің арман мұраттарына жетіп үлгерді. Ол кезде өздері бір ата-ананың қамқорында болса, қазіргі кезде олар әрқайсысы бір отбасының отағасы, бір отбасының отанасы болып отыр. Өздері бала тәрбиелеп, өмірге, келешекке ұшырғалы отыр. Жандарым, осы тойларың құтты болсын. 20 жыл ары қарай тағы да жалғасын таба берсін. 30 жылдық, 40 жылдық, 50 жылдық деген кездесулерің бола берсін. 30-ында орда бұзар жастан өттіңдер. 40 жаста қамал бұзатын жасқа жақындап келе жатсыңдар. Әлде алдарыңда өздерінің алынбаған қамалдарың болса, сода өтіп, өздеріңнің өмірлеріндегі ең үлкен жетістіктеріңе жететіндеріңе менің сенімім кәміл. Себебі ұстаздан шәкірт озар дейді. Сендер әрқашан біздің мақтанышымызсыңдар. Бізден озып үлкен жетістікке жетіңдер. Тағы бір мақал бар. Ұстазы мықтының ұстанымы мықты дейді. Біз сияқты ұстаздар оқытқан шәкірттер жаман болады деп айта алмаймын. Барлығы керемет, бәрі тамаша. Кереметсіңдер. Себебі сендерді біз оқыттық. Ләззат апай, Жанар апай, Данияр ағай, Шарипа апай, Раушан апай, Гүлбахир апайымыз. Не деген? Әрқайсымыз кем дегенде 7 жылдан 5 жылдан оқыттық. Біздің еңбегімізді ақтадыңдар. Сендердің арқаларыңда біз мені Құдайға шүкір өзімді әлі кәрі санамаймын. 70-ке таядық. 70 деген аз жас емес. 70 деп ешкім айтпайды бізді. Бұның бәрі біздің шәкірттеріміздің мықтылығының арқасы, біздің шеберлігіміздің арқасы. Сөйлей берсек балам, таң атқанша сөйлене береді. Осымен доғарайын. Рахмет жандарым. Күшті. Баяғыда сен адам болмайсың деп ұрсушы едік апайларымыз. 20 жылдан кейін молодец осылардың арқасы деп айтады екен. Күшті, Бізге де айтам екен деймін да мұғалім. Ұрыспатсыздар ма адам болмайсың деп? Айтпаңыздар. Маған апай ұрысатын, адам болмайсың деп тамада болып кеткенсің ғой. Дұрыс мына апайларымыз айтып жатыр, біз бұларға ұрысқан жоқпыз, сондықтан әлі жап-жаспын деп жатыр мына. Жап-жас, жасарып жүре беріңіз апай. Әрмен қарай тілекті ұстаздарымызға ұсынайық, қош келдіңіздер. Қайырлы кеш, құрметті менің аяулы шәкірттерім, құрметті ұстаздар. Шарипа апай бәрін айтты, қазақ әбет қой, өткен шаққа қатты орала қоймайын, бірақ деген сендердің мынандай болып көркейіп, мынандай болып керемет болып, адами қалыптарыңды сақтап, жүректерінде иманды ұстанғандарың үшін қатты қуанып отырмын. Арамыздан кеткендер бар екен, енді жатқан жерлер жайлы болсын, есіме түсіре алмай отырмын Гаухарда. Әрқайсың қазір сендерге не тілеуге болады? Тек қана отбасылық, бақытты, сыйластықты, үбірлі-шүбірлі болуды, ата-аналарыңның алдарында жүздерін жарық қылуды тілеген болар едім. Оны сендер орындай аласыңдар ғой деп ойлаймын. Әрқайсыңды көріп жүрегім жылып отыр. Әрқайсың маған жақынсыңдар. Өткен шаққа оралсам, қазіргі менің иманды балдарым ұялып қалуы мүмкін. Сондықтан ол нәрсені айтпай-ақ қояйын. Тек жай ғана айтайын. Шынайылығы үшін рахмет сізге.
9 сыныпта оқып жүрген кезде менің 8-9 балам ана дондардың ортасында Пиво ішіп отыр. вино ішіп отыр. Вино ма? Алып келдім. Үйге жандарын жаққа қаратып, бірақ қорқатын еді менен. Жаңа бір қыз айтты, апай сізден қатты қорқатын еміз деп. Алдау болдым, себебі өмірде қаталдық көрсін, өмірде жақсылық көрсін деп қатал болдым, рас. Сонда жаңағы 9 балам вино ішіп отыр екен. Үйге алып келдім да. Міне отыр бәрі. Алақандарын жайындап, қай қолдарыңмен іштіңдер дедім. Бәрі бүйтіп тұр. Бір-біріне сүйеніп құлайын деп тұр. 9 кластың балдары ғой енді. Оқтауды алдым да сартылдатып ұрдым. Біреу қыңқ демейді. Телефонның қасында тұрмын. Қазір мамаларыңа звондаймын. Қазір милиция шақырам. Кәдімгідей Нұрлан дегендер құлайын деп тұр дейді. Тік тұр деймін жаңағы. Сөйтіп тәрбиелеген балдарым еді. Ердос жоқ па деймін. Ердостың мамасы маған таң атпай звондайтын. Жанар ана балаңызды, апай ана балаңызды оятыңызшы деп. Телефонмен звондаймын. О кезде анандай телефон ғой. Домашний. Сөйтіп, болды апай, қазір апай деп атып шығады. Мен мектепке барғанша ол мектепте отырады. Осылай тәрбиеледік. Аздық енді нервіміз тозды, шашымыз ағарды сендер үшін. Бірақ біз оған өкінбейміз. Себебі менің сол сүйікті таңдаған мамандық есі болғандығымның арқасы шығар. Әлі де 66-ға келдім. Әлі де зейнеткер болсам да, колледждің студенттерін оқытып жүрген жайым бар. Денсаулық болса әлі де тәлім-тәрбие өмірден алған барлық қиындық, жақсылық, сол нәрсені бойларыңа сіңірсем деп ойлаймын. Сондықтан бақытты болыңдар жандарым. Бәріңде А-классы, Ә-класс деп бөлінбейтін едік. Мен сендерді жақсы көремін. Мен сендерге сенім артам. Ата-аналарыңның бағына жаралған азамат болыңдар. Сосын, апай, мына стол тексеріп отыру керек. Өйткені баяғы 9 класстағы балдар бір-бірімен отырып қалған ау деймін. Қайталаймыз деп, Мына ардақты ағайын, мына керемет шәкірт тәрбиелеп жатсыздар. Қазір шәкірттеріңіздің жемістері мен жеңістерін көріп жатсыздар. Иншалла ләйім сондай болсын. Асасыңдағы тасасың, тасасыңдағы асасың. Абылайхан жалпы орта мектебінің ұстаздары жасасын. Көз алдымда Әрмен қарай, ұстазыңыз. Саламатсыңдар ма? Біздің ардақты шәкірттеріміз, апайларды біраздан бері көрмеп едік. Мерекелері құтты болсын бүгінгі. Бұл үлкен бас қосу. Тарихта өзіндік орны бар. Бір-біріңді сағынса, осы көріскенше асылға келген. Бұл енді өмірдің өзі кездесумен қоштасудан тұрады ғой. Осы кездесулерің жалғасын таба берсін. Ешқашан қоштаспаңдар. Тек жақсы күндерде кездесіп, бастарын жақсылықта жиналып жүре берсін. Ал енді өмірдің ақ пен қарасы қатар жүретінін білеміз ғой. Өткен оқиға біз естімей атқандар болса, салауат дейміз. Ал жақсы қуаныштарың болса, біз бәріне қуанамыз. Сырттай болса да тілеулеспіз. Сендердің өсіп, өркендеп көбейгендеріңе, өскендеріңді естіп қуанып жатамыз. Өзі ұстаздың нағыз еңбегінің ақталғаны сол шәкірттерінің орнын тапқаны. Менің біз Әлия, Гүлназ деген апайымыз бар, үшеуміз 94 жылы сол Абылайхан мектебіне өзіміз бірінші рет барып тұрмыз. Біз де сол мектепке сендер сияқты алғаш табалдырған аттадық. Мен сол кезде небәрі 31 жаста екенмін. Әлия тіптен жас. Мен бірінші А класын, Әлия бірінші А класын, Гүлназ деген апай бірінші Б класын алдық. Мен барғанша Жанар апай қабылдап отыр екен бірінші А класын. Мен Сейфуллин мектебінен ауысып бардым. Бұл оқушыларым маған келіннің бетін кім ашса солтүстік дейді ғой қазақта. Мен үшін бұл оқушылардың орны бөлек. Өте жақсы болды бұл класс, өте білімді болды. Мен одан кейін бірінші класс бітірттім, бірақ дәл қазіргі оқып жатқан балалардың білімін бұл шәкірттердің білімімен салыстыра алмас едім мен. Жер мен көктей. Мен өзім сыныбымызда сол кезде дене шынықтыруды өзіміз беретінбіз. Балалар далаға алып шығам, білесіңдер балалар, ана ескі мектепте дене шынықтыруда ойнамайтын бұл класс. Салтанат деген біздің ертегіні көп айтатын, көп білетін
жаңа оқушымыз бар, отыра қалып, ана мектептің сыртындағы шыршаның қасында отырып алып, дөңгелене отыра қалады, көгалда салтанат ертекті айта береді, бұлар соны тыңдап отыра беретін. Сонда бұлар бала болып, ойнап, мен үйге тапсырма беретінмін, қазақ тілден бірнеше сөз беретінмін да, еш уақытта менің мамам бір нәрсе алып берді, папам бір нәрсе болып, мен магазинге бардым деген, маған ондай сөйлемдерің керек емес, үйлеріңе барыңдар да, әдеби кітапты ашыңдар, осы сөз бар сөйлемді тауып жазып келесіңдер дейтінем. Сонда Шәріп апайдың бір күні айтқан әңгімесі, Ләззат, мыналар Абай жолын оқуға көшті ғой. Майда шүйде кітап жолда қалып деп. Сондай білімді болды, енді мен өзім үнемі еске алып отырамын бұл классымды. Мен былтыр зейнетке шыққан кезінде шәкірттерім сырттан естіп келіпті сендерден кейінгі. Ол оқушыларымның оқыған, жазған шығармалары, мазмұндамалары менде сақталып қалған екен. Мен соларды апарып оқып бердім жаңа оқушыларыма, келген оқушыларға. Сол жерде көздеріне жас алып, әжелер туралы жазған екен. Енді менің, егер айып етпесеңдер, бір-екі оқушымның бір жазған мазмұндамалар, шығармалары менің енді әңгімелері есіме түсіп тұр, соны айтып берейін, иә? Әр түрлі тақырыпта беретінмін, күнде бір тақырып беремін. Осы тақырыпта әңгіме жазып келесіңдер деп. Сонда сыйлық деген тақырып бердім бір күні. Сонда салтанат жазып келген. Менің әжемнің туған күні тойланайын деп жатыр. Біз бәріміз алдын ала сыйлық дайындап қойғанбыз дейді. Сонымен туған күн басталды, әрқайсысы өзінің сыйлықтарын әкеліп жатыр. Бір кезде мен де жүгіріп бөлмеме сыйлықты әкелуге кеттім дейді. Алып келіп ашсам дейді, бірден көңілім су сепкендей басылды дейді. Өйткені мен әжеме тәтті шоколад дайындаған едім, шоколадым еріп кетіпті деп. Осы салтанаттың жазған әңгімесі есімде қалып кеткен. Одан кейін жібектің құстарға көмек деген әңгімесі. Біз бір топ қыз мектепке келе жатырмыз дейді. Жолда шиқылдаған құстың дауысын естідік дейді. Қарасақ, анандай жерде бір торғай шырылдап жатыр екен дейді. Барып ұстасақ, торғайдың аяғы сыныпты дейді. Содан біз класының балаларын көмекке шақырдық дейді. Балалар сол жерде торғайдың аяғын орап, біз оны бағып, қағып, аяғы дұрысталғаннан кейін ұшырып жібердік деген. Міне сол кездегі 3-ші классқа, 4-ші кластағы жазған әңгімелері менің санамда сақталып қалған. Сонда қазіргі оқушыларға айтсам, ондай әңгіме жаза алмайды. Еші грамматика деген таза ғой, қате жоқ. Несі жаңағы стилистикалық қате жоқ. Міне қалай біз Сейфуллин мектебіне жылда оқушыларды олимпиадаға алып келетінбіз. Нұржан математикадан келетін, Салтанат әдебиетте ана тілінен келетін. Міне 2-ші, 3-ші, 4-ші классы біз ауданда бірінші орынды берген жоқпыз. Сонда бірлік мектебінің бір несі апайы, үлкен апай, Ләззат, бір жыл келмеңдерші деген. Бізде орын алайық, бір жыл келмеңдерші деген еді. Міне осындай бір оқиғалар есімізде сақталып қалған. Көп әрине үнемі еске алып отырамыз. Сондықтан міне қазіргі өмірде мен сендерді осындай бұрынғы әдемі, таза, табиғи қалыптарында елестетем. Сондай деп біліп көріп отырмын бүгін. Алдағы уақытта да өмірлерің осындай жақсы болсын. Міне мектептен ұшып шыққаннан кейін бізге бәрі шәкірт. Әрине өзіңнің оқытқан шәкірттерің бар, және мына бірге оқыған балалардың барлығы біздің шәкіртімізсіңдер. Әрқайсысының жақсы істеріңе қуанамыз. Сондықтан барлық арман мақсаттарың орындала берсін, көбейе беріңдер, өз орындарыңды тауып бұдан да нық сеніммен алға қадам баса беріңдер. Бәрекет. Мақұлшы дос, ой арманың арын алса. Рахмет. Біреке отыра беріңізші. Математикада қатты білем деп кеш біткенше тұрып тұрмақсыз ба? Әрмен қарай біздің Әли апайымызға қараңыздар, сұлулықтың символы сіз сияқты, тарихта қалатұғын із сияқты. Бастауышты бергіз папай. Бастауыштың мұғалімі кім айтады? 20 жыл бұрын мектеп бітірмек кеткен қызға ұқсайды ғой. Келіңіз, Әли апайымызға бір қол соғып қойыңыздар. Рахмет. Қазір мына жерде не деген естеліктерді айтып жатыр апайлар. Енді Ләззат апай айтпақшыдай, мен де осы 93-ке алғашқы оқушыларым
Саламатсыңдар ма? Мына дастархан жайып, біздің апайларымыз, бастауыштағы, жоғарыдағы апайларымыз деп шақырғандарыңа үлкен рахмет. Менің тілерім қысқа нұсқа айтайын. Отбасыларына тек қана бақыт болсын. Бай бақуатты несібелі болыңдар. Тапқан табыстарының молшылығын берсін, берекесін берсін. Аллам ана өсіріп отқан ұл қыздарының тек қана жақсылығын көріңдер. Солардың әйтеуір үміт күтіп отырсыңдар ғой. Баяғыда оқушы болған кезде мен айтатын едім, ертең сендер папа боласыңдар, мама боласыңдар, менің ұрысқаным сендерге жақсы жағынан түсініңдер деп. Біледі өздері, мына бақтиярлар көп таяқ жейтін еді, саусақпен ұратын мен линейкамен. Молодец, жақсы, өте керемет. Мына қыз балдар, аман болыңдар, сендер де бір анасыңдар. Кішкентайларының өсіріп отқан балдарының рахатын көріңдер. Өсіп өне беріңдер, табысты болыңдар, аман болыңдар. Өте қуаныштымын. Қол соғып қойыңыздар. Дүниенің ағында қарасын да, мыңқ етпейсің, қабылдап аласың да. Қарасымен шамаң жоқ таласуға, ей өмірім зымырап барасың ба? Жер мен көктің желпініп арасында желігесің түсесің қарасуға. Құйын қуған қаңбақтай аласыра, ей өмірім зымырап барасың ба? Мен отырмын теңіздің жағасында, бересімді жоғығын аласың да, толқынданып өмірім барасың ба? Толқынданып өмірім ағасың ба? Шаң шығарып ізінен құйындаған, барасың ба өмірім қиындаған, сыйын маған, ей өмір сыйын маған, сыйың дала мен сенің бұйырмаған деп Мұқағали Мақатаев айтқандай, өмірден алатын сыйларыңыз көп болсын деп бір қол соғып қойыңыздар. Біздің арнайы ұлағат ұстаздарымызға гүл шоқтарыменен 20 жыл кешіміздің түлектеріне қол соғып қойыңыздар. Рахмет. Нағылдың бір адам екеуіне гүл беріп қалғандарын қаратып қойдың ба? Бұл кісілерге, я? Бәрекел. Есерікке суретке түсіп алайық. Келіңіздер, ағалар. Апай, жақын тұрыңыз, я. Ендеше, қымбаты ұлағат ұстаздар, біз арнайы өздеріңіздің алтын бастарыңызды ақ дастархан төріне шақырамыз. Біз әрине осы керемет кешімізге арнайы сіздер үшін әзірленген алғашқы тамағымызды, тағамымызды алдарыңызға ұсынайық. 20 жылдық кеш баршаңызға құтты болғай. Ал қымбаты Абылай хан атындағы жалпы номері 93 мектептің түлектері бүгінгі кешімізді, мерекемізді мерекеге жалғаймыз. Баршаларыңыздың шаңырақтарыңыздан шаттық кетпесін дейді, ортаға арнайы тойдың тоғаш тәтті болады дейді, ас қойдық, екі қолды бос қойдық деп алдағы астан алып отырыңыздар. Бүгін әрине барша жігіттер қыздарымызды құттықтап, қыздар жігіттерімізді құттықтап, әдемі жүректен шыққан сөз жүрекке жетеді деп, сол жүректен жүрекке жететін тілекті барлығымызда ақтаратын боламыз. Әрине баршаңызды бүгінгі мерейлі мерекемізбен құттықтап, сіздердің құрметтеріңізге, ұлағат ұстаздарымыздың құрметіне құлақтан кіріп бойды алар әсем әнмен тәтті күй, көңілге түрлі ой салар әнді сүйсең менше сүй деп абайдан ажарласа, шырайлы шымбаламыздың шырайын келтіріп жүрген әнші қыздарыңыз, талшын қыздарыңызды қол соғып құрметпен сахна төріне шақырамыз. Кешіміз басталды ағайын. Көрінсе тіршілікте күндестерің, жөн болар жылы жұмсақ тілдескенің. Алғыс айт дұшпанды да досыңдай көр, оларсыз биігіңдей білместедің. Жақсы сөз жанымызды байытар тек, жаманның жала жауып айтар кек. Сағаттай сырғып жатқан дүниеде, алғысың алғыс болып қайтады тек.
Бәрекелді, рахмет. Енді хандар мен мырзалар, астарыңыздағы ас дәмді болсын. Баршаңыз дастархан төріне шақырамыз. Енді біз әрине арайлап таң нұрында ятқан халық, өнердің тереңіне батқан халық, сарқылмас сарқырамас сағасында төбеден татулығы атқан халық, ұл менен қыз өсіріп бұл күндері қызығына мәңгілік шаттан халық, айбында бұлайдың арқасында бірлігін мәңгілікке тапқан халық. Ал ағайын, бүгінгі 20 жылдық кездесу кеш құтты болсын. 20 жылдық кездесу кешті тойлап жатқан халық деп баршаңызды мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Мен ортаға әрине дәммен бірге әннің де қатар жүретіні белгілі. Қазір сіздердің құрметтеріңізге өнердің өрің жүйрігі теңізде тереңі, кез келген инструменталды аспапта ойнай білетін Нұрсұлтан ұлдарыңызға бір қол соғып құрмет жасақ қойыңыздар. Ағалардың, түлектердің құрметіне. Бәрекелді, қол соғып құрмет жасақ қойыңыздар, ханымдар мен мырзалар. Енді әрине біз келесі тағы да Нұрекең өзінің сыбызғысымен ән шырқап берейін деп жатыр. Қымбатты түлектер, сіздер үшін. Енді өнер жағалаған мен өзен жағалаған өлмейді дейді атам қазақ. Әрине өнер сатылмайды, бағаланады. Сондықтан да біз арнайы Нұрекеңді қайта сахна төріне қол соғып құрмет. Енді қымбатты түлектер, қымбатты ханымдар мен мырзалар, бүгінгі кеш көңілді өтсін деп бәріміз оң қолымызды көтерейікші, жоғарға қарай. Оң қолымызды көтеріп түсірмеңіздер. Оң жақтағы адамның иығының үстіне қойыңыздар. Оң жақтағы адамның иығының үстіне қойыңыздар да түріне қарап тұрып, бүгінгі 20 жылдық кездесуге ерекше әдемі болып кетіпсің деп айтып қойыңыздаршы. Ұстаздарымыз 40 жыл, 60 жыл, 50 жыл кездесуде келе берсін деп сол қолымызды көтерейік. Сол жақтағы адамның иығының үстіне қойыңыздар да түріне қарап тұрып, онда сенің шаруаң болмасын деп айта салыңыз.
мен 11-ші А сыныбынан Нұржан ағай сіз шақырайыншы. Нұреке келіңізші. Мұхтар Әуезов атындағы зерттеу университетінде бөлім басшысы ағай. Бір қол соғып қойыңыздар Нұреке. Рахмет. 265 миллион қайда? Енді 11-ші Ә сыныбынан бір жігіт бар ма? Бақош. Бірақтан шықшы. Өзі жаң. Рахмет. Бақоштың түрі күшті, симпатия андай. Бірінші класста еп апайлар сөйлеп атты ғой. Тәртіпті оқушы сияқты отырды ғой бұл жігіт. Тәртіпті жігіт екен. Бұлай келісеміз қазір. Сіз 11А, 11Ә. Екеуіңіз дирижер боласыздар. Дирижер боласыздар. 11А мен 11Ә өлең айтып жарысамыз қазір. Бірақ анандай болмасын, ойбайына тамада бізді бөліп тастады, үйіп тастады демеңіздер, бөлінбейік. Бірақ енді стол емес, 11А, 11Ә өз 2 класс екестер көп бітірген. Ал, ендеше 11-ші А сыныбы қошемет қайда? Рахмет. 11-ші Ә сыныбы қайда? Рахмет. 11 әте тек қана қыздар оқыған ба? Наоборот па, или қалай өзі? Балдар неқті отыр, я? 11А неқті отыр, мына. Ал, ендеше бұлай. Қазір, Нұреке, 11А бастайды, 11А сіз қарап тұрыңыз, Нұрекең сәл. Енді қазір өлең басталады, өлең тоқтаған кезде сол өлең жалғастырып орнымызда тұрып айтайық шал. Кеттік Нұреке, кән 11-ші класс. Ал ендеше 11А бастайды, кеттік, жібер музыканы. Сен барсың тек менде, келмейтін шектеуге, жадырап көктемде, нұрымды төккенде, көңілім күз болып, күңіреніп кеткенде. Өмірді сүргенде, қуанып күлгенде, жамылып мұң көрпе, жабырқап жүргенде, көңілсіз күндерде, ұйқысыз түндерде. Малайыз. Рахмет. Күшті. Фуй деп атырналар. Фуй. Осы ма? 11А деп атырналар. Ұрыстыр жүрсең, біткеннен кейін 2 класс төбелесіп тұр дейсің ғой сыртта. Ойнап айтам, ондай болмасын. Біз ана қолдарыңызға нелерді салфетканы ұстап алыңыздар сіздер. Былайша қазір. Сен барсың тек менде деп күшті көрінеді. Сіздерге күшті шоу жасап. 11А. 11А. Дайынбыз ба? Братан, кеш ортаға, неға шықшын. Битіп тұрш, битіп. Давай, айтыңдар деп ше. Я? Бәке, давай. Ал, кет, келеші бол. Көңіл жаттығы елсін, әсемәмен тәтті емсін, көңіліме түрлі ой салған. Ей, көрдіңдер ма? Көңіліме түрлі ой салған. Рахмет. Өшір, бұлар бұдан басқа ән білмейді. Дори, ми, фа, соль, ля, си, до. Болды. Күшті. Ал, кет, 11А. Нұреке, давай. Кім? Нұреке, сіздің қолыңызға нанда беріп қойшы. Бола ма, кейін әкеп берем. Нұреке, мұны. Нанда битесті? Не ағылас қоймақ ма? Күшті ма? Давай, кеттік. Ал, 11А. Кеттік. Аспанға қараймын, жұлдызды санаймын, сол жұлдыздың ішінде сен жоқсың арайлым. арманы талайдың бағыма балаймын. Аспанға қараймын, жұлдызды санаймын, сол жұлдыздың ішінде сен жоқсың арайлым, арманы талайдың бағыма балаймын. Болды. Мына ұратын адам құсап бите бересіз сіздер. Көш. Бұл битесің ғой бұл. Бите бересіз қыз. Әбден, Біралан, бәке бұны көрсетіңізші. 11А. Дайымыз ба? Кеттік, жібер. Ей, қызыл өріктер. 11А.
мыналар бітті. Бәріңіз ұрысшыға сабайын дейсіз, апасы деген ауыз бере саңызсыз. Дайымыз ба 11А? Нұреке, ұстаңыз. Кеттік, Нұреке. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena. Молодец! Рахмет, отыра беріңіздер. Макарена деп бітірді ғой бұлар. Бәке, дайымыз ба? Кеттік, давай. 11-ә! Неғылсыздыр, бәке сіз ача деп бітір тастады ма мынау? Бар ма? Жиеш осында? Городская жизнь, вокруг одни заборы. А я родился там, где одни просторы. Заведу мотор, опущу рессоры. Чем выше горы, тем ниже приоры. Лада Седан! Эти длинные ресницы, черные глаза. Баклажан амапсыңдар деп жатыр апай Нұржан. Дайымыз ба? Бәке, бар ма? Seni gidip kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsan. Seni gidip kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsan. İşte bәке, мықты. Неғылсыз? Общий. Диккатсыз. Қайттан жерсіз, Нұреке, күшті. Seni gidip Нұреке, тұрады. Жоқ, бүйтіңізші. Демес бір андай қыз деңізші. Апай, кәді жіберім осы екен, күшті істеп атсыз. Seni gidip kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsan. Отыра берші, бәке, отыра берші. Нұреке, кеңіз. Қайта қойшы. Нұрекең күшті істейді ондайды. Мен білем ғой, мен де. Kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsan. Молодец! Gel tağı. Deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsan. Молодец, Нұреке. Шапала қырық қояқ, Нұреке. Рахмет, отырыңыз, Нұреке. Енді хандар мен мырзалар, біз кешімізді жалғастырайық. Кешімізге әрине бүгінгі арнайы құттықтау сөзді алғашқы болып бізге алгебра және геометрия пән мұғалімі Әбдіқұлова Гүлбақира апайымыз бен тарих пәнінің мұғалімі Арапбаева Раушан апайымызды ду қол шапалақпен сөз кезегіне шақырамыз. Бүгін керемет, ғажайыптың досың, бақыт себелеп, тұр ғой тәңір тосың, ақ тілек шашу, арнап жатыр елің, жадырап жүр шаңыт бойың сән. Биле! Билеші биле! Биле, қуанып шаттан, жарқын көңіл күйле. Билеші биле, мұңайы бүш. Рахмет. Мен өзім тауып көрейш кім қай пәннен берген. Сіз тарихтан беріп тұрсыз апа, я? Тарихтан берем ма нақсы? Наоборот па? Тарихтан мына кісі математикадан нақсы беретін сияқты негізі. Шатасыз ба? Енді мына өздеріңіз бірі тарих пән мұғалім, бірі геометрия және алгебра пән мұғалімдері. Жаңа ұстаздарымыз айтты сөз басында математикадан осы Нұржан мен жаңағыдегідей кім еді бір апайды айтты ғой, бір қызды айтты ғой. Қасың салтанат екеуі мектептің олимпиадасын бермейтін еді деді. Мына Құдай қаласа, рас. Мына осы алгебра және геометрия пән мұғалімі мен тарих пән мұғалімінің әдемі тілегін тыңдайық, қадірлі түлектер. Кеш құтты болсын деп ұстаздарымызға бір ду қол шапалақ ұрып қояйық. Ал құрметті,
біздің оқушыларымыз бүгін бір керемет кеш өткізіп жатсыздар. Рахмет сіздерге. Елеп, ескеріп, шақырғандарыңызға мың рахмет. Өзіміз риза болып, түрлеріңді көріп, қуанып отырмыз. Кезінде кішкентай ғана балалар мінекей үлкен есейіп, өзімізбен почти бірдей болып тұрсыңдар. Жақсы. Ол да бір үлкен жетістік жақсы. Сол сендердің осындай үлкен дәрежеге жеткендеріңе біз қуана береміз. Аман болыңдар, қосақтарыңмен қоса қарыңдар. Сол біздің жолымызды бере берсін. Немере, шөбереге жете беріңдер. Тұрғыз. Барып ал бір ұрып жіберейін ба? Соны айтпай тұрсың ғой. Қолымыз бірінші жүріп кететін еді ғой. Сөйтіп тәрбиеледік қой сендерді, енді айып етпейсіңдер. Мен қандай азамат болып отырсыңдар қазір. Сол, рахмет. Сол барлықтарыңа тек жақсылық тілеймін. Мен сәл тіл маманы болсын, көп сөйлей алмаймын. Рахмет. Ең бастысы аман болыңдар. Үлкен дәрежеге жете беріңдер. Сендерді көріп біз қуанып, мақтанып жүретін болайық. Сол, жақсы айналайын. Рахмет. Айтқандарыңыз айдай келсін, көңілдеріңіз жайнай берсін. Сіздерден білім алып түлеп ұшқан түлектер керемет кешімізді тойлай берсін дегіміз келеді. Әрмен қарай келесі тілекті тарих пән мұғалімі Раушан апайымызға бір қол шапалақ ұрып қояйық, ханымдар мен мырзалар. Ал мынау құрметті Абылай ханның нөмірі 93-ші мектепті бітірушілері 87 жылға түлектері дүниеге келген. Қалай мынау бүгінгі мынау кештерімен құттықтаймын, кездесулерімен. Бәрін бас қосып 20 жыл деген аз уақыт емес мектеп бітіргенге. Әрқайсың әр жерде мысалға қызмет істеп, әр жерде бір дүниенің кірпіштің кетігін тауып, қаланып жүрген, қазір сондай жасқа келген балаларсыңдар. Кезінде 20 жыл бұрын біздің алдымыздан шәкірт болып ұшқан едіңдер. Енді айтып отырмыз ғой, 20 жылда аз уақыт емес, іштеріңде енді кішкене кетіп қалған балдар жас қой енді, жас қой олар мысалы, оларға салауат енді. Алдарынан жарылғасын, жатқан жерлері жайлы болсын ол балдарымыздың. Ал енді бүгінгі сендерді көргеніме өте қуаныштым. Көздерің жарқырап, өздері пылдырлап, алдымызда отыратын. Өзім жақсы көретін класстарым еді, осы классым ше, негізі. Шарип апайдың класы, Ғали апайдың класы бар еді, ой, кім апайдың? Жанар апайдың класы, сосын Әсия апайдың класы бар еді. Мен осы А классына көп бердім, сосын Ә классына кім берді сіздерге? Басында беріп кейін Жанар апай кетті. Жақсы. Бұл класстар өте бір керемет тәрбиелі, тәртіпті ғой біздің балдарымыз негізі. Мінекей жақсы оқитын жаңада айтып жатыр. Әрқайсың енді мынау сендерді көріп қуанып отырмыз. Ер жеткендеріңді көріп, адам болғандарыңды көріп кішкене мынау ересек болып, артымыздан еріп кішкене біздің ізімізді басып, алдыңғы буын біздердің орындарымызды басып жатқан іздеріміз ғой бұлар деп қуанып жатырмыз сендерді көріп. Ал енді не деймін, мынау барлықтарың қазір кішкене бір қызметтің негесі болдыңдар қазір, барлықтарың еңбек жолдарын жасап жатсыңдар қанша уже уақыт, отбасы болсыңдар мінекей. Бала шағаларыңды, мысалға арттарында ерген бала шағаларың бар қолдарында мінекей. Не дейміз енді, сендерге солың барлық бақытты тілеймін, аман болыңдар, өте жақсы көремін сендерді. Әрі ешқайсыны ұмытқан емеспін. Еркебұлан отыр мекта, Абзал отыр, Нұрбол отыр, Бақош отыр, Пернебеков Бақошым. Кім боларсың сен гаи болам деп, ар жағында Ғалым отыр әнекей, Абылғазиев, атын ұмытып қала берем. Айнабек, Нұржан отыр мінекей. Жақсы, қандай балаларым бәрі сол күйінде сәл-сәл кішкене есейген, әрине уақыт өзін алады, оған ешкімнің дауы жоқ мінекей. Енді нағыл дейін, мынау елдеріңе етіп жатқан еңбектерің, отандарыңа етіп жатқан еңбектерің, отбасыларыңа жасап жатқан еңбектерің елене берсін жандарым. Бақытты болыңдар.
сендерді көріп бір қатты қуанып, бір көп нәрсе көз алдымнан лента болып өтіп жатыр, артқа шегін біраз нәрселер өтіп жатыр. Жандарым, аман болыңдар, сендерді жақсы көреміз біздер. Әрқашанда есіміздесіңдер. Еш уақытта ұмытпаймын. Бәрін аттанса атап беремін қазір керек болатын болса. 99%. Ал енді аман болыңдар. Мен өзім тарихтан қатты қинамайтын балдарды. Ертең өзі оқып алатын пән ғой бұл. Өмірді көрсетіп өзі қызықса дайындалып алатын пән негізі. Негізі кішкене фундамент керек әрине, бірақ негізгі пән. Мысалға шетелге шығып жатсаңыздар тарихта, тарих основном шетелде айтылады. Шетелге шығып жатсаңыздар сол елдің тарихын дәмәс жинап қойып аласыздар барғаныңызда. Қолында, мысалы. Ал бірақ өз отанына жетпейді екен. Өз отанына жетпейді. Анау жусанның қасиеті деген әңгімені білесіздер барлықтарыңыз, иә? Жусанның қасиеті деген, иә? Қазақпен бірге жаралған ол жусан. Анау соғыс кезінде Грузияға көмекке сұрайды ғой. Артық батыр билет 45 мың әскерді алып, Сақыбай әкесі жібереді. 45 мың әскермен олар анаяққа барғанда Грузияның 15 мың әскері қосылып, барлығы анау кімдерді партыларды талқандайды. Сөйтеді дағыны, енді айтып қалдым енді. Елге жетпейді деп атқаным ғой, әлі де осы тарихтан сабақ берген едім ғой, мен 5 минут тұрсыда. Сонда жаңағы партылар талқандап жеңгеннен кейін, жаңа Парсының патшасы Дәуіт патша айтқан екен. Негізі Сақыбайдан көмек сұраған ба ол? Сонда жаңағы айтқан екен. Барлық жігіт осылардың арқасында жеңдік, соғыста парсыларды бар жағдайларды жасайды ғой жаңағы әскерлердің, біздің барған әскерлерінде. Сөйтіп жақсы жерден жер береді, жақсы жағдайларды жасайды. Сосын олар қайтпай қалады 8 жылдай. Сосын айтады, Сақыбай айтады, ойбай балама жете алмай қалдым ғой, жіберіп. Енді қайттым енді. Деп сөйтіп айтқан екен. Жаңа әулие айтқан екен да, ауылдағы жусанның бәрін қырдағы теріңдерді бір қапқа салыңдар да бір қап жусанды бер жіберіңдер деген екен. Бір қап жусанды бер жіберген ғой. Ана жусанды хабаршы алып барған ғой ояққа. Алып барғаннан кейін жаңағы хабаршы алып барғаннан кейін жаңағы жусанның бәрін ескеннен кейін бір түнде жиналып көшіп кеткен екен ғой. Міне ел деген. Міне отан деген. Сол айтпас, сол жусанның иісі сіңген елдеріңе қызмет ете беріңдер. Қашанда. Ей жаным. Міне оқып аласың оны кез келген уақыт. Қазір интернетте бәрі жүр. Шетелге барып оқып, сол жақта қалып кеткен балдар бар, бірақ мен оларға өкінемін. Өзім көбінесе шетелге көбірек аралаймын, негізі үндемеймін, бірақ барып келе беремін. Осы 23 жылы декабрьде қыстың қақаған аязында Италияға, Испанияға, Францияға бардым да, сол 3 елдің, сол 3 мемлекеттің 7 қаласын аралап келдім да, сол 7 қалада енді керемет қайтқым келмейді, рас. Қайтқым келмейді. 14 күн жүрдік, бірақ 8 күннен кейін мына жерімде бір нәрсе қадалыпты ғой. Түспейді анау. Түспейді, осы жүрегімде тұр да. Бірақ миым іздеп жатыр, ол не жібермейді мынау да. Ол не бәле 8 күннен кейін тұра салдым да осында ұстап тұр ғой мынау деймін да. Бір кезде үйімді ойладым, түнде ғана сөйлестім. Анам ойлаймын, түнде ғана сөйлестім. Мамамды ойлаймын, бәрі жақсы сияқты. Кетпейді, ол ойласам да кетпейді, тұрады да. Ол емес деп қоям. Бір уақытта ет тола леген қамырауға прям ойладым, өзінен ес келді. Өзінен ес көз алдыма келді. Ойбай дедім, ана қарасам, денем жұмсаған. Ана не ұстап тұрған нәрсе жоқ болып кетті өзінен ес. Денем жұмсап, жеңілдей бастадым да. Ойпырмай, туған ел деген қасиетінен айналайын дедім ғой. Міне отан. Қасқыр сияқты ет жеген қазақпыз ғой. Мінекей. Сол еттің есінен ойпырмай қазақ қаным жібермей тұрған мына ет. Қарасай дәм деймін да. Дәм тұз. Қазақпыз, е? Сол кезде ойлап жіберді ғой, сразу жіберді ғой, босай саладым ғой. Бүйтіп, ойпырмай қаным таза қазақ екен деймін да. Сол айтпашы, жанымда қазақ, тәнімде қазақ, бәрі қазақ, өшім. Шетел бірақ керемет қайтқым келмейді, қызыл жасыл өмірі, жердің астындағы метрол арыз қылатқан. Жердің беті бос, рахат, бәрі керемет да. Бірақ осындай бір қасиеті бар туған жердің. Ештеңеге жетпейтін. Тағы да отандарыңды сүйіңдер, елдеріңді сүйіңдер, өздерінің отбасыларыңды сүйіңдер, соларға қызмет етіңдер. Қолсы құрмет жасақ қойыңыздар. 1986 жылы көтеріліске қатысып, 1991 жылы тәуелсіздік алып берген Райхан апайымызға бір қол шапалақ. Сара жол сап берген соң Сақ бабамыз байып пен болашаққа аттанамыз. Рухани жаңғыратын жыл келгенде пайымдаулар парағын ақтарамыз. Қазақты жою үшін не істемеген, оны ойласақ жылауға шақ қаламыз. Горбачевқа дейінгі тарихында тар жол тайғақ қалды ма баспаған біз.
ату асу айдалу ашаршылық Құдай сақтап біз аман қап қалғанбыз. Ақиқаттың атасы арым өліп Мәскеудің айтқанынан аспағанбыз. Шындықтың беті ашық жатқанымен Ленинді көрге көміп тастағанбыз. Тарихта қайтумбадан болғанбадық. Мысалды отырғаным жоқ тыңнан алып. Кезінде орысша оқымаса өспейді деп, баланың тәрбиесін бұрмаладық. Қазағымның ұлдарын сафетқан деп, ана тілдің ақ жүзін тұрмаладық. Құдайдан Ленин мықты дегендердің қолын алып төсіне гүл қададық. Ресейлік Алланың әнін сүйіп, Аллахтың Құранын тыңдамадық. Құдай оңдап желтоқсан болмағанда, судай болып сіңермедік құмға барып деп, тәуелсіз елдің тойшыл қазаға тәуелсіздігіміз құтты болсын! Жайлау, жасыл жайлау, көкті кілем, көк кілемге көп аунаймын, көп кілем. Маңдайымнан сыйпап өткен самалды, қазағымды алақанау деп білем. Қайда өрсем атамекен, көкейіңде жатады екен. Күннің өзі ұясына қимай онай батады екен. Бәрекелді, рахмет. Ұстаздарымыз, ұлағат ұстаздарымыз, әрине кештеріңіз керемет болсын. Енді ханымдар мен мырзалар, GQ квартеті өлең айтып баршаңызды биге шақырамыз деп тұр ардақтаған. Қадірлі 20 жылдық кездесу кештің түлектері. Баршаңыз ортаға GQ квартеті биге шақырады. Тамаша, кетіп баршамызды көңіл жібана шақырады. Кетіп баршамызды көңіл жібана той бұтсы олсын. Көңілдіре. Жаным деп гүлнарам, күнде саған барам. Сенің хабар жоқ қой, салам әнге салам. Гүл беріп тұр жүзің, гүл алып мен барам. Келдім саған гүлнарам. Жаным деп гүлнарам, күнде саған барам. Сенің хабар жоқ қой, салам әнге салам. Гүл беріп тұр жүзің, гүл алып мен барам. Келдім саған гүлнарам. Ауылыңа күнде барып қайтамын, көздеріңнен махаббатты байқадым. Күнде саған тәтті әндер айтамын, айтамын. Ауылыңа күнде барып қайтамын, көздеріңнен махаббатты байқадым. Күнде саған тәтті әндер айтамын, айтамын. Ай, тамаша, тамаша, тамаша. Тоқтама. Биле, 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 биле. Жібер. Ай, тамаша. Шегін қыздар жиналып алып, күнде думан ойынмен салып, вечерлерге барған кезде күші көлеміміп алып, жанымдаған жасымдай қайтпайды екен расындай. Ең алғашқы махаббат сол 18 жасымдай. Жигули, көк Жигули, еске салар сол кездерді. Жигули, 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 сол жылдарды әнге салар бүгін гүли. Ай-ай-ай, көк Жигули, Жигули, еске салар сол кездерді. Жигули, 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 сол жылдарды еске салар көк Жигули. Кездесу құтты болсын.
оқар еді тарихтарда гүлдер көктөй очар еді ләпләрден өпкім келер шынақаңды шәкәр еді жанзе да मेरे यासे के मस्ती दा कार दिल दीवाना जानसे दा मेरे यासे के मस्ती दा कार दिल दीवाना जानसे दा Ay tamamlasak ettik onda ortamızdan geçtiğiniz iyimser bir tanışalım sanatı. Ömrüdre. 20 yıllık gezmesi kutlu olsun. Arnasıyla birge baraban show çekiyor. Mahfon kayda. Қара түнде қалықтап айтулатын хат жазуға ғашық жүрек сай тұратын бір сиқыр бар сенің атың айтылатын ол махондай асау сезім арнасынан асып өткен махаббаттың есігін ашып өткен бір әуен бар жаным саған ғашық еткен ол ғашық еткен үйден сені шығармайтын апаң қайда ғашық жүрек сүйген жанға апармай ма бізді сол бір жақын еткен махфон қайда үйден сені шығармайтын апаң қайда ғашық жүрек сүйген жанға апармай ма бізді сол бір жақын еткен махфон қайда Ай, молодцы! Ну что ж, дамы и господа, с вами барабан шоу Джекью. Мы желаем вам хорошего вечера, хорошего танца. Поехали! Воу-воу-воу-воу! Ша! Там-тама! Ай, молодцы! Лайдайының жайма шуақ көңіл ашып тұрған кешінде бірге жүрсем арманым жоқ деген сөзің есімде сол сезімді ұмыттың ба нәзігім жалғыз тастап кеттің қайда бар ма менің жазығым сол сезімді ұмыттың ба нәзігім жалғыз тастап кеттің қайда бар ма менің жазығым саған әнді бол сенесің бе сөзіме сүйіп қалдым сені Ай, молодцы! Ай, тамаша кеттік онда тоқтамаймыз көңілдірек. Ортамыздан кетпейміз. На асфальте белом ты рисуешь лето, ласковые бури, трогаешь ладонью воздух время, то, чего не знаешь, и беспечной птицей в небо улетаешь. Тополиный пух, жара, июль, ночи такие.
тамашаға көп рахмет. Ой, бәрекелді, рахмет, ханымдар мен мырзалар. Дастархан төрінен орын алайық. Ой, жіберіңдер кеттік. We try to take it slow, but we're still losing control. And we try to make it work, but it still ends up the worst. And I'm crazy. Қазір естіп билейсіздер осы музыкаға. Енді қымбатты сырттағы барша ханымдар мен мырзалар, дастархан төріне шақырайық. Біз арнайы осы 20 жылдық кездесу кешке ұйымдастырылған видеоролик арнайы дайындап берген ұйымдастырушылар алқасы бар. Сондықтан да сырттағы нүреге қазір бәрін кіргізіп алайық. Сырттағы барша Абылайхан атындағы жалпы номері 93-ші орта мектептің түлектері барлықтарыңызды дастархан төріне шақырамыз. Себебі қазір сонау 20 жылдық кездесуді 20 жыл бұрынғы сәтті артқа тастап көгілдір экраннан көретін боламыз. Сондықтан да
Школьный двор и смех подружек, самый чистый, самый звонкий, и бегут по теплым лужам босоногие девчонки, и уже других качают наши школьные качели. Школа, школа, я скучаю, как мы быстро повзрослели. А записки с голубками все летят ко мне из детства. Беспокоит моя память, никуда от них не деться. Я своих подружек школьных иногда еще встречаю. Оказалось, это больно. Школа, школа, я скучаю. Мы учились, мы влюблялись, и с тобой делили тайны. Эти 10 лет промчались, прозвенел звонок прощальный. В сентябре откроешь двери ты совсем другим ребятам. Школа, школа, я не верю, что прошло все без возврата. А записки с голубками все летят ко мне из детства. Беспокоит мою память, никуда от них не деться. Я своих подружек школьных иногда еще встречаю. Оказалось, это больно. Школа, школа, я скучаю. Мне звонок звенит украдкой, на душе моей истома. Я за чистую тетрадку в сентябре усядусь дома. Напишу, о чем мечталась, всем, кто был со мною рядом. Школа, школа, я скучаю по тебе и по ребятам. А записки с голубками все летят ко мне из детства. Беспокоит моя память, никуда от них не деться. Әпкеміз шақырғым келіп отыр ортаға. Осы Динар әпкемізге бір қол соғып құрмет жасап қойыңыздар, ханымдар мен мырзалар. Арнайы осы 20 жылдық кездесу кеште өзімнің тілегімді әнге салып келіп, барша ұстаздардың құрметіне, достарымның құрметіне орындайын деп тұрған Динара ханымға бір ду қол шапалақ, қошемет ағайын. Дуэт екен. Динара және Мөлдір ханымдарға бір қол соғып құрмет жасап қойыңыздар. 20 жылдығымыз құтты болсын, достар. Бір класста тәтті сүйіп өскенбіз, бір сыныптан бір сыныпқа бірге көшкенбіз. Түлеп ұшсаң сол мектептен жан-жаққа келіп, 20 жылда келеміз деп уәделескенбіз. Содан бері 20 жыл уақыт өткен бе, өтіп кетті-ау 20 жас 20 көктемде. Тай қолындай тебісіп бірге оқыған, енді міне кездестік қайта мектепте. Содан бері 20 жыл уақыт өткен бе, өтіп кетті-ау 20 жас 20 көктемде. Тай қолындай тебісіп бірге оқыған, енді міне кездестік қайта мектепте. Еске алысып әңгіме қылып бала күндерді, класс болып қыдырған айлы күндерді. Бірің ана, бірің әке болғандарыңмен, жүздеріңде әлі тұр балалық белгі. Содан бері 20 жыл уақыт өткен бе, өтіп
өтіп кетті ау 20 жас 20 көктемде тай құлындай тебісіп бірге оқыған енді міне кездестік қайта мектепте содан бері 20 жыл уақыт өткен бе өтіп кетті ау 20 жас 20 көктемде тай құлындай тебісіп бірге оқыған енді міне кездестік қайта мектепте жоқ ортамызда сиреп барамыз алла сізіне біз қалай кінә тағамыз қатарымыз азаймай бірге болайық аман болсын жан достарым бала шағамыз содан бері 20 жыл уақыт өткен бе өтіп кетті ау 20 жас 20 көктемде тай құлындай тебісіп бірге оқыған енді міне кездестік қайта мектепте содан бері 20 жыл уақыт өткен бе өтіп кетті ау 20 жас 20 көктемде тай құлындай тебісіп бірге оқыған енді міне кездестік қайта мектепте жаңа бір әуен бастадым сендерге арнап достарым бас қостық достар бүгін гүлдердің жапырағындай жайнап тұр ақ дастархан алып ұшып көңіл шіркін жайғандай көтерейік кәне достар махаббат үшін үзілген өмірде қайта жалғасын көтерейік кәне достар махаббат үшін осы күнге жете алмаған жан достар үшін достар достар жүрсін қайда біргені ойы жанымыз еске алысып осындайда келшір қайық бәріміз бірге ойлап бір көргізген шамдаған жас шағын талай қызық күн өткізген қайдасыңдар достарым достар достар жүрсін қайда біргені ойы жанымыз еске алысып осындайда келшір қайық бәріміз бір ауылдың түлеп ұшқан жастар едік бір дәуірдің көбіреген аспан едік бәрімізде жазылмаған дастан
Жана Динара әпкеміз. Мақпал Жүнісова сияқты өп кеттіңіз ғой жерде. Күшті, мықты болып жатыр. Халықтың бәрі билеп. Енді мен 11-ші А сыныбынан Нұреке жаңа ән айтатын әпкеміз қайда? 11-ші А сыныбынан бар ма? Өлең айтатын. Есерге суретке түсіп алыңыздар. Мен енді ортаға ұйымдастырушылар алқасы жеңгелеріміз төсті алып келсеңіздер, кей балдарға төс сүйегізейік, төс көрсек. Беріп қойдыңыздар ма не? Ойбай, біз көрген жоқпыз ғой. Өзіңіздер патихонку алған ғой мыналар. Беріп ал. Мен ендеше мына сыйлық ұстаздарға ғой, қыздарға. Қыздар ұйымдастырып жатыр, мына сыйлықты. Келіңіздер ортаға, мен қыздарды шақырайын. Осы Абылайхан атындағы жалпы орта мектебінің бітіруші түлек қыздары сахна төріне баршаңыз шақырамыз. Бір қол соқ құрмет жасап қояйық қыздарға. Асықпаңыз, апай. Әпке асықпаңыз. Қыздар келіңіздер. Мен арнайы қыздарға қысқа әрі нұсқа тілек ұсынайық. Сосын не алып келдіңіздер, кімге алып келдіңіздер, қысқа нұсқа түсіндіріп айтатын боласыздар. Келіңіздер, бір қатарға тұрайық. Қыздар, кім бірінші байға дейді, содан бастаймыз ба, или кім бірінші? Күйеуге дейді, содан бастайық, Сіз ба бірінші тиген? Айтып отқан. Өзіміз сөйлейік, сосын кімге не алып келді. Вообще, бір тілек. Кім бастайды? Келіңіз. Сөйлеуден қорқып жатыр ғой, бәрі микрофон жеп қояды. Құрметті біздің ұстаздар, сіздерге үлкен рахмет. Бүгінгі міне біздің 20 жылдық кездесу кешімізге келіп жатсыздар. Біздің осындай өмірде үлкен адам болып қалыптасуымызға, өмірімізді табуға сіздердің септіктеріңіз тиді. Ұстазы жақсының ұстанымы жақсы дегендей, мен де сіздердің жолдарыңызды қуып, шәкірт тәрбиелеп жатырмын. Ұстаз, сіздердің бізге ұрысқандарыңыз, тәрбие беріп, білім бергендеріңізді енді түсініп жатырмыз. Ал осы кешті ұйымдастырған А сыныбының ұлдарына үлкен рахмет. Қыздарды қонақ етіп шақырып отыр бүгінгі кешке. Ұстаздарды да қонақ етіп шақырып отыр. Бізде қыздардың атынан осы жігіттердің келіншектеріне өзіміздің азғантай сыйлығымыз бар. Соны табыс етуге рұқсат етіңіздер. Күшті. Тағы да бар ма? Қалғанымыз қосын. Кім? Айгерім? Болды, осымен болды. Айгерім кеңіз. Осымен болды қыздар, кеңіз. Бас-басыңа байға айтады дегендей ғой кеңіздер. Саламатсыздар ма, құрметті ұстаздар, А сыныбының және Ә сыныбының оқушылары, класстастарым. Бүгінгі мынау 20 жылдық кездесуіміз құтты болсын. Баршаңызды айтулы мерекемен құттықтаймын. Мынау орталарымызда отырған апайларымыз жаңа Тұрсынай айтпақшы, біздің осындай дәрежеге жетіп, қалыптасуымызға бірден бір себепші сіздер деп айталамыз. Бірінші Алланың қалауымен, екінші сіздердің арқаларыңызда осындай дәрежеге жетіп, бір үйдің отағасы, отанасы атанып отырмыз. Сіздерге мың алғыс, сіздерді ешқашан ұмытпаймыз. Сіздердің жолдарыңызды біздерге бере берсін. Сіздерді жақсы көреміз, әрқашан біздің жүрегіміздесіздер. Ал енді мынау класстастарыма айтатыным, рахмет сендерге де ұйымдастырып осы кешті. Барлықтарыңа, мына қыздарға, күйеу балдарға арнайы уақыттарын бөліп, келіндерге, оның ішінде қыздарға қызмет жасап, жақсы тарапынан өздерінің сый-саяпаттарын көрсетіп жатыр. Барлығына көптен көп алғыс білдіреміз. Тойымыз тойға ұласып, жақсылап отырып, қайтуды тілеймін барлықтарыңызға. Қайтуға асықпаңыз әлі. Мына Батыр ана, күміс алқаның егесі, 6 баланың анасы. 6 баланың анасы, 7-шіне 2 қабат дейді анақсы. Ос күйеуіңіз қақта? Күйеуіңіз, братан? Ортамыз жүр ма?
жоқ. Күйеуіңіз қайда? Күйеуім ортамызда, арамызда. Братан, арзам, 6 баланы істеп жатсыздар, братан, кешір орта. 6 баланың әкесі, бір қол соқ қойыңыздар. Рахмет. Басқа балық жағадан басқа бірдеңе істеп жатсыздар ма өзі? Бәрекелді. Қайерде істейсіз жерде? Мұғалім мана. Екеуі де бір сізді зам деді, завуч деді. Завуч деді. Информацияның бәрі Құдай қаласа ма? Бәрекелді. Мана біреу директор, біреу қарады, бір сабала қырып қояйық, бәрекелді. Мана 6 баланың әкесі сөйлемесе болмайды енді. Жұғысты болсын барлығымызға. Братан кеңес аға. Қайырлы кеш бүгінгі жиынға жиналған қауым. Алталаштың басы қосылса төр ұстаздікі деген ұстаздар қауымы, Жанар апай бастап келген ұстаздар қауымы. Бүгінгі қуаныштарыңыз құтты болсын. Мына 20 жыл бұрын шығарып салған шәкірттеріңізбен қауышып жатырсыздар. Дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық тілеймін. Ал мына келіншегімнің құрдастарына, барлықтарына алғысымды білдірем. Танысып, танысып тұрып, бас қосып атқанымызға ризамын. Алдағы уақыттарда да жолымыз жазылмай, тек қана жақсылықтарда жолығуды Алла нәсіп етсін. Қол соғып қояйық мана, ұстаздық еткен жалықпас үйретуден балада. Астанадан келген ба мына кісі күйеу бала? Астанадан келген күйеу балаға врач. Өзі Қазақстанда 2 адам жұмыс істейді екен. Біреуі осы кісі, екіншісі Тоқаев. Кеңес аға. Саламатсыздар ма? Рахмет сіздерге, мынау үлкен дастархан жайып, 20 жылдық кездесулеріңізбен. Не дейміз өз, мұғалімдерге рахмет, сіздерді сыйлап келгендерге, сіздерге біраз. Жоқ, бізде больницада дәрігерлер көп сөйлемейміз да, біз істейтін нәрсені істейміз. Сосын. Аға, неғыса мына қызға гинеколог керек екен тауып беріңізші. Әркім өзінің керегі мамандығына бұрмалап жатыр мына кісі. Біреуі педиатр дейді, біреуі лор дейді, біреуі гинеколог дейді. Қайсысы аға айтыңызшы. Общий медицина деп жатыр көкім. Ал ендеше күйеу балдарға бір қол соғып құрмет жасап қояйық. Бәрекелді. Мына енді біз арнайы осы қалғанымыз қосыламыз о қыздар, бәрекелді. Енді арнайы осы біздің 11-ші Ә сыныбының қыздары, 11-ші Ә сыныбының жігіттерімізді осылай әп-әдемі болып алып жүрген үшін, шаштарынан, бастарынан шаштарын түсірмеген үшін, шаштарын ағартпаған үшін, 20 жыл бойы қалай көрдік солай сақтап келген үшін деп келіндерге сый-сияпатын тапсырғалы тұр. Бір қол соғып құрмет жасап қойыңыздар. Ортаға, келіндер ортаға. Ортаға. Сәлем сасын сосын береміз дейді. Сәлем сасын сосын береміз дейді. Кел, неқа кеңіздер. Рахмет.